İbrahim, bugün қаңтардың 29-ы, осы айдың да міне соңғы санаулы күндері қалды. Бүгін біздер Сүйінбай ата ордасында шыраққа жиналып бас қостық. Тағы да міне көпшіліктің алдына өзіміздің білгендерімізбен бөлісіп ортаға салуды жөн көріп отырмыз. Енді мынандай бір керемет сөйлем бар: әр адам өзінің тағдыры үшін күресе білу керек деп айтып жатамыз. Бұл сөздерді көптеген психологтардың, мотиваторлардың, жәнегідей спикерлердің айтқан, жаңағы тренинг, сол сияқтылардан көптеген естейміз. Бірақ та түптеп келгенде адам өзінің тағдыры үшін қалай күресу керек? Яғни бұл сөздің түп тамыры осы біздің ата жолымызда жатқан жоқ па? Осы туралы ағап келер, білгенімізді ортаға салсақ, кім не дейді? Енді бисмиллахиррахманиррахим. Тағдыр туралы деген мәселе бұл енді өте үлкен күрделі мәселе ғой. Жер жүзінде қанша адам бар, адамзат бар, әркімнің өз тағдыры бар. Бізде қазақтың арасында көп айтылып жүр ғой. Адам туа салғанда пешенесіне жазылып қояды. Адам сол тағдыр болып жазылып, соны көреді деп. Енді бұл жерде айта кету керек. Мысалы, өзіміздің міне ата жолымыздың істеп жатқан осы жұмысы, әрекеті, айтып жатқан уағыз, Алладан келіп жатқан хабарлар, осының бәріне қарап отырсаң, адам өз тағдырын өзінің мүмкіншілігі бар, оны қалай жасайтын. Өйткені кейбір адамдар басында бір қандайды бір қиын бір сынақтар түскен кезде, ауыр жағдайлар түскен кезде ойлайды: «Ей, мынау менің басыма Алла тағала осындай бір туа салғанда жазып қойған бір осындай бір не шығар енді» деп. Соныменен кейбіреулер соныменен келіседі де, кейбір адамдар мүмкін осы жерде сол бір өзінің бұл өмірдің сүру қағидасын дұрыс сол қабылдамай бұл жерде сынып кетуді мүмкін. Өйткені осының бәрі бізді өмірдің өзі ақ пен қара ғой негізінде. Осы ібілістің, осы шайтанның, жын шайтанның жетегіне түсіп кетеді де көп адамдар осы тағдырын өздері қолдарынан жасап жатады. Өйткені оның бойында ондай бір қасиеттің жоқтығынан, значит, бұл жерде адам өз бойының таза ұстамағандығынан осы ата жолында айтып жатыр ғой. Мысалы, ата жолына келіп жатқан, осы ата жолда жүрген біздің апаларымыз бар, ағаларымыз бар, әпкелеріміз бар, қарындастарымыз бар. Осының бәрін осы қандай қанша сұхбат болып жатыр, айтып жатыр ғой. Адам ең бірінші өзін өзі тәрбиелеу керек, өзін өзі осы ата салт дәстүрімізге лайықты өздерін дайындау керек адам. Сол кезде адам егер осыны біздің ата баба қағидаларына, осы ата жолдың қағидаларына сай өздерін дұрыс жолға қоя білетін болса, тағдырды мен ойлаймын өздері оң жағына қарай өзгертіп, өздері сондай түзейді деп ойлаймын. Өйткені кейбіреулер сол жаңа айтып кеттім ғой, туа салғанда баяғы пешенеге жазып қояды деп. Енді бұған кейбір адамдар сол келісіп жатады, кейбір адамдар келіспей, осы ата жолында осы бойұсынып, осы ата жолда жүрген адамдардың бұл осы туралы әңгімені, енді тағдыр туралы әңгімені бәрібір жақсы түсінеді ғой деп ойлаймын. Енді не айтамыз? Мына таңдағы кісілер де өзі ойларын білдіре кетсін осы туралы. Иә, аманжол аға, жақсы айттыңыз. Тағдыр деген ол енді үлкен бір ауқымды тақырып қой. Енді ары қарай тағы кімге айтар екен? Пешенесінде
Не жазылса соны көрөт деп айтып жатады ғой. Енді Алламыз хақ, иманымыз парыз ғой. Әр пенде туасалым керемет болып кетпейді, ол жүре түзеледі. Қазағымызда мынандай мақал бар ғой. Көз жүре түзеледі деген. Әр кім өзі сол Құдай берген, маған Құдай берді, көрсем көрермін, көрмесем өлермін деп айтпай, өзімен өзі күресе білу керек әрбір адам. Егер де өзінің қателіктерін мойындап, соны өзіне өзі сауал қойып, өзіне өзі нәпсісін тиса, әр адам өзінің бақытты болуына жол сапарын салады. Сондықтан да ешкім ерігіп, еріккеннен намаз оқып, еріккеннен Құдайға құлшылық қылып жатқан жоқ. Оның бәрі адамның өзіне байланысты. Сондықтан да өзін өзі ұйғарып, өзінің өзіне тежеу салып, ойланып, жүрегін тыңдаса, әрбір адам өзінің бақытты болуына тырмысу керек. Әркімнің өз қолында деп. Иә, әркімнің өз қолында. Өз тағдыры, былайша айтқанда, өз қолында. Ол Құдай бар енді, Құдай хақ қой. Сонда да Құдай Құдай деп кешке дейін қолын көкке соза бермей, бірақ өзі де еңбектеніп, тырмысып, тырысу керек. Сонда тағдырды Құдай емес адамдар өздері жазып, өздері жасайды дейсіздер ғой. Әрине. Солай ма? Не жасып? Мен ата жолда тұнып тұрған осы тағдырды қалай жасау, қалай өмірде алға басу, сол туралы ғой барлық айтылып жатқан жағдай. Осы ата жолдағы стиль айтылып жатқан, сұхбатымызда көрсетіп жатқан үлгілерімізде, және Құран қатымызда құрбандығымыз болсын, зиярат етуіміз болсын, киім, тамақ, бәрі барлығы айналдырып келгенде адам өзін өзі тәрбиелеу, өзін өзі жөндеу, биікке шығару, тағдырын жөндеу. Және бағанадан бері айтып жатқан өз қолыңда деп отырғанымыз сол ғой. Әр адам өзінің тағдырын жөндесе, өз әулетін жөндесе, сөйтіп-сөйтіп бүкіл қоғам жөнделеді, бүкіл жер беті жөнделеді, заман дұрысталады. Сол үшін де міне ата жолы соған түсінген адамға қызмет атқарып жатыр. Мысалы, әр істеген істен кейін Алла тағала өзі дүзу жүріп, дүзу тұрсаң, таза істесең, шын ниетпен істесең, әр нәрседе өз хабарын беріп отырады. Хатым Құранның өзінде мысалы, басқа да осы жолда жүргендер айтып жатыр, естіп жатырмыз. Мысалы, мен екінші қатымда ма, үшінші қатым Құран түсірткен кезде аян беріп жатыр. Сонда айтады, көк ананда жерде мазар тұрғызылып тұр да, есіктің алдында кісілер қолын жуып кіргей жатыр тамаққа. Сонда айтады, ей міне атамыздың басын тұрғызып болдық, енді бір әжемізді тұрғызып алсақ деп жатыр. Сөйтіп хабар беріп жатыр. Енді жарыққа ақырақын шығып жатқан мекендеп өзім ой топшыладым да, тағы қатым түсірдім. Қазір енді санынан жаңылыңқырап қалдым. Осы кеше алдымын түсіргенім 10-шы ма деген өзім ойлап отырмын, алдында санап жүргім, 8-ге дейін анық санап жүргім. Содан кейін келесі де енді көрсетіп жатыр, маралдар, ақ бөкендер қазақтың кең даласында жосып жүрді. Содан бір жотада жосып кетіп бара жатып, бір биік екі мүйізі үлкен марал тұра қалып, маған бүйтіп мойнын бұрып биіктен жотадан қарады. Қарасам, бір мүйізінен ақырын қан ағып тұр екен. Содан енді өзімнің ойым топшылағаным, жәнегі жосып жүрген ата баба рухтары деп ойладым. Ана үлкен атамыз, қасиетті атамыз екен, небір әулие атамыз екен, соның әлі қан шығару керек, әлі қатым түсіру керек деп ұқтым. Соны ары қарай түсіре бастадым.
Сүйтіп, сүйтіп, не бұл бір ғана қатымның хабары. Ал енді тіпті киімді алмайық. Мен осыдан бұрын сұхбатта да айтқан, бір жиын тойға барғанда жеңіл-желпі киіне сап, не болғанын. Өткен сұхбаттарда бар, бәрінен айырылып, Алла Тағала мені кешір деп, қолымды аспанға жайып, жылап жатып оянған. Осы сондай жағдай үш қайталанды. Міне үшінші қайталанды осы жақында. Тағы да, әгі, пенде болсам тағы қоймаймыз. Неменеге, бүйрегімді түсірейін деп неге барғанда, баницаның іші ыстық деп көйлегімді қалдырып, ішкі бешпетімді неме салып алдым пакетіме. Соның жеңіл-желпі киінген, тағы да со, аян алып жатым. Сол кездерде тағы да міне бүкіл барлық қолымда құжаттарымнан айырылғам, соткам жоқ, барар жер, басар тауым жоқ. Ана үйге де барам, мұны үйге де барам, әкейдің үйдер есігі құлыптаулы, немесе жол таба алмайым. Міне осындай бәрінен айырылдым. Сонда да жылап отырсам, тағы да үнім келіп жатырды. Барар жер, басар тауым болмайды, кірер тесігің, ашар есігің болмайды деп үн салып жатыр. Дүзу жүріп, дүзу тұрмасаң деп. Сондықтан осы айтылып жатқан шарттардың бәрін ұстау керек, өзіңмен өзің күресе білуің керек. Қажымай талмай, сол кезде ғана тағдырың дұрысталып, тағдырың дұрысталса, жаңағыдай айтқандай барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Сол теріс кеткен жолдар, түсінбей қалғаннан бүкіл міне заман өмірі адамның бұзылып отыр ғой. Сол үшін өз өзімізге нәпсіні жеңіп, қатал түрде қарауымыз керек деп ойлаймын. Ол әрине оңай емес, сабыр керек, шыдам керек, төзімділік керек, тіл табыса білу керек, туғанмен, туысқанмен, отбасы, бала-шағаларымен деген сияқты көп оқу керек, көп ата-бабаларымыздан қалған мұраларды игеруіміз керек деп ойлаймын. Ал енді тағдыр жаңа айтып жатыр, тағдыр адамның өз қолында деген, ол шынында да солай, өйткені Алла Тағала өзі бізге барлық нені көрсетіп қойған ғой, қалай істесең дұрыс, қалай істесең бұрыс екен. Бірақ оны таңдауды бізге беріп қойған, мысалы үшін. Жаман нәрселерді көрсетіп отыр, бәріне жол ашып тастады, бірақ таңдауды адам өзі таңдайды. Мысалы үшін, сен егер жаман нәрсені істеп жатсаң, тағдырың бұзылмағанда қайда барады? Сенің тағдырың бұзылады. Ол жалғыз сен ғана тағдырың бұзылмайды, сен біз анамыз. Ана болғаннан кейін біздің артымызда бала-шағамыз тұр. Сол бала-шағаға да біз тәрбиені беретінбіз біз. Айналып келгенде бұл жерде жалғыз менің ғана тағдырым бұзылмайды. Айналып келгенде бүкіл үйде отырған бала-шағам мен отбасыма менің кесірім тиеді. Ол айналып келгеннен мысалы сол мына ата жолындағы тұрған нәрсенің барлығы егер шынымен осы қағидалардың бәрін ата жолы көрсетіп қойды. Енді осының бәрін дұрыстап ұстаған жағдайда біз тек өзіміздің ғана тағдырымызды жөндемейміз. Бүкіл үйдегі бала-шағамыздың туған туғасының туыстарымызға дейін әсер ете аламыз. Сонда қарап отырсаңыз, бұл ата жолын бізге беріп отырған нәрсесі өте көп, керемет. Әмбе өстіп былай істегенде былай болады, былай істегенде былай болады деп уже көрсетіп тастаған. Бірақ біз әгі өмір бойы жинаған нәрселеріміз бар, әгі біз қалай айтсам екен, біз бір қоғамда өмір сүріп жатырмыз ғой. Содан кейін біз сол қоғамға қараймыз. Біз не киім кидік, маңайымыздағылар не айтады деп соған қараймыз. Одан кейін туған туысқандар не айтады деп тағы туған туысқандарымызға қараймыз. Сөйтіп келіп біз қиналамыз ғой былай қарап отырсаң. Ал былай қарап отырсаңыз, сіздің тағдырыңыздың қандай болғанына мысалы үшін қоғамның да ешқандай ештеңкесі кетпейді. Туған туысқаның иә жарайды, олар сізге қолдау береді, бірақ тегінде бір жамандық болғанда бәрібір сол нәрсені өз басыңызға ғана келеді ол нәрсе. Иә, қарап отырсаң, сен ауырсаң, сен ол ауруды өзің ғана қабылдайсың, сен одан өзің ғана шығасың, қиналып барып. Иә, ал енді ата жолында сол мысалы үшін сол жолдан қалай шығудың бәрін бізге көрсетіп тастады. Мысалы үшін алдымызда кедергі бар ма, бізге аянмен мысалы үшін аян көрсете қояды. Сол аянмен біз уже соны кедергіні құрбандық шалып жіберіп, қатым шығарып жіберіп мысалы үшін алып тастаймыз, алдын алып тастаймыз.
қара болсам, кейде бізде не моральдық болады, ой, ертең істей салам, ой, соны дұрыс түсінбей қалдым, может, ол олай емес шығар деген сияқты нәрсемен келіп, біз болғалы тұрған нәрсені өзімізге шақырып аламыз. Ал негізінде сол болмайды, болғалы тұрған нәрсенің барлығын бір жерде ата жолында барлығын мысалы үшін алып тастауға болатынын көрсетіп отыр, иә. Бізге шынын айтсам, не оқу керек екенін, қалай жүру керек екенін, не істеу керек екенін, не айтпау керек екенін, қалай жүріп не істеу керек, кіммен қалай сөйлесу керек екенін, соған ешкім бұл жерде айтып тастап отыр. Бірақ нәпсімізді жеңе алмаймыз, мысалы үшін өзімді алсам, мысалы үшін көп жерде нәпсімізді жеңе алмаймыз, білеміз, иә, дұрыс олай істеу керек деп бәрін мойындаймын, бірақ әлгі жеме-жемге келгенде өзіңмен өзің күресе алмайсың. Өмірдегі ең бір мықты күрес дейді, адам өзін жеңген дейді, жеңу. Жеңу деген ол, адамның нәпсісін жеңу ғой. Мысалы үшін ұйықтамау деген, уақытымен тұру, уақытымен істе деген нәрсені істеу, мысалы үшін біреуді элементарно әлгі адамгершіліктің өзі дейді, мысалы үшін көп жерде біз көп адамдардың көңілінен келетін сөздер айтып қоямыз. Болады, ой, ертең істей салам, ой, соны дұрыс түсінбей қалдым, может, ол олай емес шығар деген сияқты нәрсемен келіп, біз болғалы тұрған нәрсені өзімізге шақырып аламыз. Ал негізінде сол болмайды, болғалы тұрған нәрсенің барлығын бір жерде ата жолында барлығын мысалы үшін алып тастауға болатынын көрсетіп отыр, иә. Бізге шынын айтсам, не оқу керек екенін, қалай жүру керек екенін, не істеу керек екенін, не айтпау керек екенін, қалай жүріп не істеу керек, кіммен қалай сөйлесу керек екенін, соған ешкім бұл жерде айтып тастап отыр. Бірақ нәпсімізді жеңе алмаймыз, мысалы үшін өзімді алсам, мысалы үшін көп жерде нәпсімізді жеңе алмаймыз, білеміз, иә, дұрыс олай істеу керек деп бәрін мойындаймын, бірақ әлгі жеме-жемге келгенде өзіңмен өзің күресе алмайсың. Өмірдегі ең бір мықты күрес дейді, адам өзін жеңген дейді, жеңу. Жеңу деген ол, адамның нәпсісін жеңу ғой. Мысалы үшін ұйықтамау деген, уақытымен тұру, уақытымен істе деген нәрсені істеу, мысалы үшін біреуді элементарно әлгі адамгершіліктің өзі дейді, мысалы үшін көп жерде біз көп адамдардың көңіліне келетін сөздер айтып қоямыз. Енді айту керек кездерде айту керек деп айтылады, бірақ дегенмен де кейде бір өзіңнің бір көңілің күйің дұрыс болмай тұрса, қасыңда тұрған кісіге айтпайтын сөзді айтып қоямыз. Оның өзі де мысалы үшін нәпсін жеңе алмаған деп ойлаймын. Адамның мінезі ғой, адамның тағдыры мінезіне байланысты қалыптасады. Мен ол менің ойым, енді сіздер келісесіз бе келіспейсіз бе ол. Сондықтан біз туғаннан бастаймыз да өмір бойы сабақтар аламыз. Алла тағала бізге неше түрлі жолдарды көрсетеді, қиындықтарды көрсетеді. Сол қиындық арқылы біз өмірімізді мінезімізді түзейміз. Мінезді түзете күнделікті әдетке айналады ғой ол. Сондықтан өмірің түзеу үшін күнделікті мысалы үшін мінезіңді түзей келе, сонымен тағдырың сенің өз қолыңда дейтіні сол деп ойлаймын енді. Мен енді басқаша солай оғам, солай ойлаймын. Сондықтан да көбірек адам өзін түзеуге тырысу керек, өзінің оқуымыз керек, иә, көбірек білім алуымыз керек. Мына заман білімділердің заманы ғой. Мысалы үшін қазіргі заманда бәрін ғылым мен немене технологияның неткен заманы, үйіміздегі бәр жұмысымызда қазір көп нәрселерді немелер істеп беріп отыр бізге. Бірақ соның арқасында бізде оқуға ізденуге уақыттар көп қалып жатыр. Енді мысалы үшін телефондардың өзінен қанша біз нәрсе, пайдалы нәрселерді көріп отырмыз, алып отырмыз, иә. Сонда қарап отырсам, адам өмірде бір орында тұрып қалмау керек қой, жылжу керек. Бір телефон түсті ме шықты ма, сенің былтырғы әлгі кнопочный телефон дедік қой, соны ұстап жүрдік. Одан біз үлкен телефондар ала бердік. Енді міне қазір сол телефондар арқылы мысалы үшін біз уже қанша нәрсені, біреуінің жаңасын алған кезде қиналасың, ана алдыңғы телефонға үйреніп қалған, ойлайсың, мынаны неменеге алдым өзі, қиын, қайтадан осыған үйренуім керек. Сол сияқты нәрсе ғой. Сөйтіп адам бір орында отырып қалмау керек, ол жылжи беру керек. Жылжи сол тағдыр деген өз қолында деген сол. Енді ешқандай біздің ата бабаларымыздың ең заманында енді технология болған жоқ дейміз, бірақ дегенмен де былай қарап отырсаңыз, біздің ата бабамыз алтыннан киім тігіп киген, иә. Сол кезде мысалы үшін оларда технология болған жоқ деп айтады.
Al endi bırak onu, özüm bitip oylap karap, oy Allah, eğer ona da da onday bulmasa, bular onun bärin kalay istedi. Sol kezde boldu, sonun bärin biz kazır misal üçün, tergep, tekserip misal üçün, ğılımga. Ğılımga nemine айтып қойдым қазір Қазақстанда көбірек ғылымға неме бет бұруымыз керек. Бала шағамыздың бәрін соған етуіміз керек. Ағамыз да айтып жатыр ғой, 30 елге біз не істеуіміз керек? Ол наоборот 30 ел бізден алу керек деп шындығында. Иә, бізде барлығы тұр, бірақ соған біз уақытымызды бөліп не істеу керек? Уақытымыз көп білімге, оқуға соған қарай не істеу керек? Ал енді адам білімді болса, мінезі дұрыс болса, істеген нәрсені дұрысымен істеп жатса, аруақтарымен жалғанып жатса, жеті атасына немейтіп жатса, ол кісілерден қолдау алып жатса, неге оның тағдыры өзгермейді деп ойлайсыздар? Мен ойлаймын, соның тек жақсы жағына өзгереді. Дұрыс айтасыздар, айтады ғой, ізденген жетер мұратқа дейді. Ешқашан талмай, ерінбей, жалқаулыққа салынбай, осы Құдайдың бізге берген дара жолы, сара жолы, бақ жолы, ата жолымызды меңгеріп, осыны бағалап, қалайда тағдырымызды түзеуге ат салысып, барлық амалдарды, қағидаларды орындасақ, міндетті түрде Құдайым бізге сол жаңағы амалымыздың жемісін береді. Мына айтады ғой, яғни адам күресу деген ол адамның өзімен күресу. Адамның өзінің ішіндегі дүниесімен күресу. Мысалы, кез келген адамның ішінде бір әлем болады. Және оның сыртында бір әлем болады. Сонда сол адамның екі әлемі екі түрлі болады екен. Егер сол екі әлем бір нүктеге кеп тоғысқанда, яғни үйлесімдікті тапқанда, адам не істейді? Сол жаңағы тағдырының түзелгені міне сол кезде байқалады. Тағдыр түзеу деген ол әрине енді оңай шаруа емес, ол екінің бірінің қолынан келетінде дүние емес. Ол адам өзін түзеу деген, күресу деген айланып келгенде ол біздің мына мінезіміз, күнделікті үйреніп қалған әдетіміз, мына қанымызға кіріп кеткен, бітіп кеткен мына керек емес жат қылықтар ғой. Соларды біз дұрыстыққа айлану, яғни адам өзін тани білу, адам өзін таныған кезде Құдайын таниды дейді. Ал өзін танымаған адам ол әрине Құдайын тани алмайды. Өйткені Құдай жаратқан Алла барлық мүмкіндікті адамның өзіне берді. Жаңа Айнұр апай сіз айтқандай, қай жолды аласың, адам өз еркінде. Ал енді сол жол бізді қайда апарады деген бір сұрақ туындайды. Сондықтан мына айтады ғой, ең құнды өлшем уақыт дейді. Ал енді сол уақытты біз қалай пайдаланамыз, адамның өзіне байланысты дейді. Енді мысалы, көбінде адамдар сол уақытты жақсы жаққа көбірек пайдаланып жатады, жаман жаққа көбірек пайдаланып жатады дейді. Егер де мысалы біз сол уақытымызды тиімді пайдалансақ, бір сағат телефонмен сөйлесіп отырғанның орнына бір сағат Құран оқысақ, сол Құраннан бойымызға шипа болады, дертімізге шипа болады, жаңағыдай бойымызға қуат енеді, Құдайым бізге ақты көрсетеді, дұрыстықты көрсетеді деп сондай бір ынтамен, жігермен, қайтпас қайсарлықпен әрекет жасасақ, міндетті түрде кез келген адамның тағдыры жақсы арнаға бұрылады. Мен алғас осы ата жолына аяқ басқан кезде Тоқберген ағаның айтқан сөзі бар болатын. Сен тағдырыңды өзгерте аласың деді. Бірақ та осы уақытқа дейін біздің мына санамызға, миымызға жазылып қалған ғой, баған Аманжол аға айтқан сияқты, бұл сенің пешенеңе жазылды, бітті, бұны сен өзгерте алмайсың. Сенің тағдырың осы. Мысалы, сенің әкең кезінде арақ ішкен, енді сенде сол әкең сияқты арақ іштің дейді. Сенің шешең осындай болған, сен дәл соған тартып, соның тағдырын қайталап жатырсың деп. Сонда адамда сұрақ туындайды да, қалай ол сонда? Яғни менің әке-шешем солай өмір сүрсе, олар үшін мысалы менде солай өмір сүруім керек деген сөз емес қой.
Sonda mağan ağa aytkan Tokbergen ağa, tağdırıñdı sen osı jolga kelip, osını mengeru arkılı sen tağdırıñdı özgerte alasın degen. Yağne sen kaytadan tağdır jaza alasın dedi. Ol degen mına bizdin aqtaluımızben baylanıstı, jet atağa jalganımızben baylanıstı, osı izgi amaldardı орындап өзіміздің мына ішімізге қанымызға сынып кеткен мына шайтан, ол шайтан деген мына мүйізі бар, құлағы бар бір сондай бір дүние емес, ол деген біздің мінезіміз. Мына іштегі жын айтады ғой, жынның да ағы бар, қарасы бар. Ол мына біздің күнделікті қуатымыз қолданатын. Яғни соның барлығын тәрбиелей келе, өзіміз соны басқара біле, ол деген мен өзімнің өмірімді өзім басқарам деген сөз. Қазіргі кезде көптеген адамдар өзінің өмірін өздері басқара алмайды. Оларды сол жаңағы мына бойларына кіріп кеткен жын шайтан, мына мінездері соған ұласып кеткен, солар өмірін басқарып, сондай бір дұрыс емес арнаға бітіп бағыттатып жатыр. Ал енді біз адамдар қалайда мына артымыздағы ұрпағымызға таза тағдыр қалдыруымыз үшін біз қазір мына айтады ғой балық басынан шірейді деп біз қалайда дұрысталуымыз керек. Мына тағдыр бізден басталады. Менің ұлымның тағдыры менен басталады. Менің қанымның тазалығы, менің жанымның тазалығы, менің мына артымдағы әрбір көтерілген аруақтардың жарыққа шыға алмай тұрған аруақтардың көтерілуіне байланысты, солардың қолдауына, жалғануына байланысты мен ұлымның тағдырын мен жазам. Басқа ешкім емес. Сол менің қазіргі істеген амалымның жемісін ертең менің ұлым көреді. Міне тағдыр деген сол. Сол ұлымның тағдырын мен қалай жазып кеттім, ұлым сол тағдырды көреді. Егер мен жамандықты қалдырсам, ұлым сол жамандықты көреді. Бірақ та уақыт өте келе, мысалы айтады ғой, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер деген сияқты. Егер менің ұлымның және де Құдайға деген көз қарасы дұрысталып, я мысалы мен бұны мысал ретінде айтып отырым. Ол үнемі ізденісте болып, сол құндылықты меңгерсе, ол тағдырын ары қарай түзете алады. Ал егер де ондай жағдай болмаса, сонда не болады? Құрудық деген осы ғой. Тектің бір жолы жойылу деген осы ғой. Сонда бұл тағдырға біз нем құрайлы қарамауымыз керек. Әр адамның тағдыры өзінің қолында, яғни өзімен өзі өлілгенше күресу керек. Егер бұл өмірде біз өзімізді тани алмасақ, Құдайымызды тани алмасақ, онда біздің бұл өмірде босқа өмір сүргеніміз, құр бекер жүргеніміз. Енді тыңдарман көрермен қалай айтты, қаншалықты айтты, ол енді әргім өзі саралай жатар, уақыт тығыз боп тұр, сондықтан аз да болса осындай бір ойларымызды, білгендерімізді ортаға салдық. Енді титтей де болса бір жаңбырдың тамшысындай болса да бір Алла разылығы үшін, өзім үшін емес, ұлым үшін, Алланың разылығы үшін қалайда мен сол Құдайдың берген нығметін, бағын бағалап, ағамыз айтқандай, Құдайдың шындығын келтіруге еш қорқпай, иланбай, бүгіп жатып қалмай, ақиқатты шындықты айтуға ешқашан жалықпайық. Құдайым бізге әрқашан дұрыстықты көрсетіп, үнемі соның тура жолында болуды нәсіп етсін. Әмин.